жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Көл қорғалжындықтар келіп түсетін бірден бір жағажай осы. Бұл жақтың өзен көлін, қоқиқаз деп қонатынын, қорғалжын қорығын білеміз. Табиғатына тамсандық. Ал қорғалжын ауылындағы тыныс тіршілікке қарап тамсануға бола ма? Оны ауыл тұрғындарының өзінен сұрамақпыз. Бұл әкім бағдарламасы, мен Ақбөпе Таңырберген. Қорғалжындағы мына жатқан стадион мен балалар алаңқайы бос тұр. Күн болса жаз, неге деп ойлайтын шығарсыздар. Далада жүрген адамға ұсақ қара шыбын маза бермейді. Шыбын деген масқара. Прямо бар ғой, да міне мен стадионда жұмыс істеймін вообще. Масқаға да неге де болмайды. Осы проблеманы нетсе, онан басқа ұшқандай проблемамыз жоқ. Құс асырап едім, кеше балапандарым түгел бәрі қырылып қалды. Осы індеттің ыстық уақытында шыбыннан. Сосын енді бір кісілер айтқан, анау қолтығының асты толған шыбын болады деп. Енді ашып қарасам, толған шыбын екен. Тұрғындарды ұсақ шіркейден қорғайтын әзірге жалғыз қорғаныш құралы бар, ол мынадай маскалар. Киіп жүрсіз ба ылғи? Енді не істейміз? Қорғай ма, көмегі бар ма? Білмедім соны. Киіп жүрсіз әйтеуір, бірақ бәрібір шағылатыр. Шағылатыр, да. Абай ауылы, Қорғалжын ауданы, Абай ауылында бізде осылай. Кеш шағын келсе 7-8-де, үргеде қаулап тұрады жаңағы масқара. Ұсақ шыбынға біз көндік. Ендігі осы жолы міне кәдімгі дей мынандай құрттардың бәрі, міне қара құрттардың бәрі жаңағы жүрген қаптап кеткен ғой бізде, көрдіңіздер ма? Аудан орталығы деп ауыз толтырып айтуға лайық па? Аудан бұрын ауылда, қазір лайық емес. Бұрын лайықта. Бұрын қандай тамаша, қай жерге барса Қорғалжын күшті ой деп ауыздарын тамсалатын. Қорғалжынның жан-жағына қарасам жүрегім ауырады. Қандай тамаша болып тұрған Қорғалжын. Енді бәрі ақшаға келіп тірелетін шығар. Жұмыс бар ма жастарға? Жұмыс аздап енді. Жұмыс жоқ, енді көп қала кетіп қалады. Бізде өндіріс деген жоқ, не деген жоқ, сосын жастардың бәрі қала кетіп жұмыс істеп жатыр енді. Қорғалжын мен Астана жақын ғой. Ал осы тұрғындар көкейдегісін айтып аудан әкіміне барып па? Аудан әкімін танисыз ба? Танимын. Ол әкімдеріңіздің жұмысына ризасыздар ма? Ризамыз. Ой, аудан әкімі деген аты болмаса білмеймін. Танисыз ба аудан әкімін? Жоқ. Аудан әкімі? Мен аудан әкімін танимын. Ол жігіттің приемында да болдым. Бірнеше рет сол жаңағы қыстың күнгі проблема қар уақытында. Барған неме жаңағы сұрағыммен қанағаттарлық жауап алған адам емеспін. Аудан әкімін танисыз ба? Жоқ. Танимын. Кім деген кісі? Жамбаев. Ол кісінің еңбегін қалай бағалап отырсыз? Енді білмеймін, айта алмаймын. Аудан әкімін танисыз ба? Танимын Жамбаевты. Аралайды. Ол кісінің жұмыс істеуі жаман емес деп ойлаймын. Ешқандай тіршілік көріп тұрған жоқпыз аудан әкімінен. Танимыз ғой, неге танымаймыз? Балдық жүйемен неше қоясыз? 5 балдық жүйемен 4 қоюға болады. 4 пе? Иә. Қорғалжын ауданының әкімдігіне келдік. Бізге әкім мырза керек, қалай жолға аламыз? Әкім қазір келеді, мұнда общественный советпен жиналыс өткізді. Біз әкімге өзіміз бардық, жиналысын аяқтап сыртқа шықты. Хабар 24 арнасы журналист Ақбөпе Таңырберген. Вирус қой бізде қазір. Біздің ауданға қош келіпсіз. Бұл енді өздеріңізге белгілі, Қорғалжын деген қазақтың бір нағыз тарихы тұнып тұрған қазақ жер. Ауыл негізінен бізде мал шаруашылығы айналысатын ауыл жаңағы. Жаңа 32 мыңдай малымыз бар, 137 мыңдай егістік жеріміз бар.
Сіздің ауылдың тұрғындары шыбын деп шырылдап жүр. Қазір мен айтып өтейін. Ауданның экономикасы мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы болғандықтан басқа да өнеркәсібі бар аудандарға қарағанда біздің жағдайымыз төмендеу. Сосын ауыл алыстағы шалғай жатқан ауыл болғандығын біз қазір мынау инвестор іздеудің нағыз жолында жүрміз қазір. Бізге шыбын жүрген мәселесін қашан шешеді? Енді қазір айтайын, бізде свет жөнінде ешқандай проблема жоқ. Су жоқ мынекі. Қалай бұрасаң да, олай бұрасаң да мына су жоқ. Я бірінен бірі су іздеп сұрап, шелекпенен жарты шелекпен бір шелекпен істеп сол су іздеп жүргендер көп болды. Енді суды қайдан аласыз? Білмеймін, енді бүгінше көшенің жағалайтын шығармыз енді су іздеп. Мысалы бір аптаның ішінде 2-3 күн су болмай қалады. Жазда нағыз су керек уақыт қой. Бізде мынау неде погреб, сол бізде мына 50 жылдан кейін мысалы олар өзі тозып жатыр жаңа. Сондықтан қазір қазботқоздың мынау Нұра су торабы деген мекеме биыл республикалық бюджеттен ақша қарастырып, биыл сол көп жерлерді шіріген тұрғыларды айырбастап жатыр жаңа. Ол жөнінде Алла қаласа биыл көп судың беру реті жөнделеді жаңа. Қазботқоздың жаңа Нұра су торының несін айтуы бойынша жалпы несі 596 миллион. Соның 196 миллион биыл беруге тиісті. Қашан кіріседі жұмыстарға? Енді олар дайындалып отыр ғой. Осы жазда бастап кетеді. Жазда Алла қаласа бәріміз оны күтіп отырмыз. Не жолдың сиқы мынау ғой өзі. Ой шүңкір. Жолды тегістейміз деген жоқ қой әлі. Асфальт сұрамайсыз? Асфальт өзі асфальтты құрсын, өзі тегістеп берсе болды бізге. Ауылдың ішінде невозможно ғой мынаны жүріп өтуге. Қанша көше? Ой жетеді, бүкіл көшені алып қойды ғой. Жағдай жақсы дейтін қанша көше бар, соны салайық онда. Ол жағдай жақсы дейтін көше де жоқ. Ауылдың ішінің жолдары адам көргісіз. Енді рас. Енді қазір мынау мен енді қарап отырсам, ең соңғы салынған жолдар 2005-2006 жылдары жаңа. Былтыр Ермек Боранбаевтың қолдауымен Молдағұлова және де не Тәуелсіздік көшелеріне не тас төселді жаңа. Енді биыл сол Молдағұлованы ары қарата жалғастырып, осы бірінші июньнен бастап екі фирма жеңіп алды. Олар июнь айынан бастап осы біздің ДКЗ арқылы жолды бастайды. Ауданның бюджеті қанша? Ауданның бюджеті басы аяғы 2,5 миллиард теңге ақша болады жаңа. Сіздің жалақыңыз қанша, құпия болмаса? Менің жалақым 315 мың жаңа. Онда Берік Амантайұлы, бірінші қойған сұрағыма қайтадан оралайын, сіз жауап бермедіңіз. Қара шыбынды не істейміз? Қара шыбынды былтыр мен осында отряд шақырдым. 8 түрлі түрі бар екен шіркейдің. Оның ішінде біреуі жаңағы сібірлік не шіркей. Қара шіркей жаңағы. Сізге дейінгі әкімдер зерттеу жүргізбеген ба сонда? Жоқ, ол жақта жүргізген шығар. Мен өзіме өзіме жауап беріп отырмын ғой. Бұл негізінен мен сол жұмысын жалғастырмайсыз ба? Оған мүмкін оған дейін зерттеп қойған нәрсе шығар. Жоқ, оғанды мен ондайды көрген жоқпын, жасыратын жоқ. Қорықтың басшыларымен бәрімен тегіс біз келісіп істеуіміз керек негізінен. Әзірге келісілген, бекітілген, нақтыланған ештеңе жоқ, құр сөз. Құр сөз емес, өйткені бұның барлығы тегіс. Қазір ғалымдардың бізге несі ұйғарымы керек жаңа. Қандай препаратты біз қолдануымыз керек, қандай техниканы қолдануымыз керек. Ғалымдар жұмылдырылған жоқ әлі. Өйткені себебі оларды біз шақырған кезде, мына неге байланысты, карантинге байланысты, біз олармен договор жасасып шақыра алмай отырмыз жаңа. Ол енді әрі кетсе бір жетіге ғана созылатын нәрсе бітті. Бұл табиғаттың өзінің заңы. Табиғаттың заңына мен ештеңе жасай алмаймын. Әзірге уламаймыз деген жауапты түсініп тұрмын. Иә, солай жаңа. Өйткені оған көрінген умен кірісуге болмайды жаңа, табиғатқа зиян келтіріп жаңа. Сеппейсіздер. Қашан кеткісі келеді, сол уақытта кетеді шіркей. Жоқ, өйткені табиғаттың заңы ғой жаңа. Мен оны ғалымдармен отырып сөйлесіп, ақшасын шешіп, содан кейін барып оны біз несиеміз жаңа. Биыл жеті күннен кейін шыбын өзі кетеді. Келесі жылы осы маусымға дайындап қоюыңыз мүмкін ол препаратты. Да. Мүмкін бе? Мүмкін. Қорғалжын халқына шыдай тұрыңыздар дейсіз. Ол енді да, мен халыққа айтамын жаңа. Жылда бұл не болған нәрсе, сондықтан деді биылша бұның біз артын сабыр сақтап күтейік. А келесі жылға біз бұған не ғалымдардың мен келісе отыра, біз бұған қаражат көзін қарастырамыз. Оған мен уәде беремін жаңа. Ол бір моментте бүйтіп сүйіп тұсап қырып тастайтын нәрсе емес. Ол толық түрде қазақтың байлығы табиғи байлық. Соған біз енді аздап тоқтату салу керек. Екіншіден оған табиғатқа зиян келтірмеуіміз керек. Мына қорғалжын табиғи қорығы деген сондықтан жаңа бұл жерде кішкентай жапырақтан бастап ұшып жүрген құсына шейін біз үшін не бағалы. Халықты қып қызыл қып шақырып жатқан ұсақ шіркей, ол да біздің байлығымыз. Енді ол да табиғаттың бір несі ғой жаңа.
Көрдіңіз бе, ол бәрімізді шағып отыр. Әкім Мырза басқарып отырған ауданының шыбынына дейін бағалайтын болып шықты. Тарихы терең, табиғаты тұнып тұрған Қорғалжың соңғы жылдары инфрақұрылымнан қалыс қалыпты. Ал әкім Берік Жанбаев бұл мәселені де шешеміз, бұл жаққа да инфрақұрылым жетеді деді.